Сосын анау Қасан деген бәле болды. Қай жыл түскенін білмеймін, желкемде келіп түскен екен суретке. Мен енді арқамнан келіп түскен суретке адамдарға жауап бермей ғой. Маңдайында не деп жазылып тұрған қайдан білейін. Түссе анау, түспесе көкірек деп тағы айтасыңдар. Құдіреттерің жетсе сол Қасанды анау интервью беріп сайрап отыр ғой. Мен жазығым жоқ, 3 баланың әкесімін, мен вообще қатысым жоқ, мен өзім шаруашылықта жүрген адаммын деп. Егер шын ақиқаттың істін білетін болсаңдар, барып қол аяғын байлап алып келіңдерші менің алдыма. Оған да айтам мен айтатынымды. 3 қайнасам сорпам қосылмайтын Қасанның маған не қатысы бар? Сендер айтқаннан кейін біліп жатырмын оның Қасан екенін. Бір томпиған бала арқамда тұр. Ол қай жыл түскен сурет, құдай біледі қай жерде түскен. Қасында тағы басқа да әншілер отыр. Алып келіңдер, пожалуйста. Мен Талғарға жақын жерде тұрам, қашық емес. Қолын байлап алып келіңдерші, көрейік сосын кімнің кім екенін. Құрметті ағайындар, ауыз менікі деп оттай бермеңіздер. Маған бір хатын жазыпты бүгін. Үйіңдегі әлдеқандай қылып өсіріп отырған сылдырмағыңды дейді немереңді. Өскен кезде бандиттер келіп мауыздап өлтірсін, мен соны тілеймін депті. Сонда ол қандай ана, сендер қандай анасыңдар? Ауыздарыңа келгендерін оттап жатсыңдар. Қызымды жерден алып жерге салып жатыр. Мен ешкім ештеңе деген жоқпын ғой. Мен бұндай нәрсені жақсы түсінемін. Менің де 12 жыл бұрын інімді өлтіріп кеткен. Кәдімгі атақты бір адамдар екен. Істемегендер жоқ. Мен ешкім шулатқан жоқпын ғой. Өзім шештім. Оны өтіп кеткенбіз. Мен де қорқытқан сол кезде тұқымыммен құртам деп. Сонда қандай анасыңдар сендер? Өздерің біреудің баласына өлім тілеп отқан сендер артықсыңдар ма? Сонда неше түрлі қатындар жазып жатыр. 12-де бір гүл ашылмаған 16-17-де қыздар жазып жатыр. Сендерге не жоқ? Мен действительно ешкім отбасына араласпаймын. Айтқан, ешкімге араласпаймын. Не істейсіңдер маған? Ертең мен сол қатынға арызымды жазып, тауып алып, бетіне тура қарап елге көрсеткім келіп отыр. Қандай адам екенін көрсін. Ол қандай адам өзі? Аспаннан түскен ба, жерден шыққан ба? Сосын Жан Ахмадиев деген ол өзіне пиар жасап жүрген адам. Тіміскілеп әркім, мен оны өзіне айтқам. Мен айтпаймын, істейсің, аулақ жүр деген, жолама маған деп. Соны жазып жатыр. Мейлі айта берсін. Блогерлердің барлығы сөйтіп жатыр. Ау, МВД-дан адам келіп жатыр. Әкесі шырылдап жатыр. Араласпаңыздар, халықты көтермеңіздер, өзіміз шешеміз деп. Адвокаттары келіп жатыр. Талғардың басшысын алып тастап жатыр. Әйтеуір қимылдап жатыр. Мен айтқанда не өзгереді? Сосын ана блогерлерді мен түсінбеймін. Құдайдан хабар жоқ па? Өліп жатқан адамға тыныштық берсеңдерші. 16 жасар бала өлді, соның атын жамылып, подписчик үшін өліп жатсыңдар барлықтарыңшы. Не істедіңдер? Жан Ахмедият не істепті бар? Басын сүйіп па, үйін салып беріп айтыңыздаршы, не істепті ол?